Қымбатты көрермен, біз эфирімізді жалғастырамыз. Бүгінгі мінекей студиямызға жайғасқан кезекті өнерлі талантты меймандарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Байғанин аудандық шығармашылық орталығының дизайн үйірмесінің жетекшісі Серікқызы Гүлдана және оқушылармен таныстырып өтейін. Жолдыбай Аршат, Жолдыбай Бегарыс, Серік Нұртілек және Болаев Баубек біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл-күй қалай таң? Көңіл-күй жақсы. Керемет, сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Енді байқап отырған шығарсыздар. Айналамда керемет картиналармен қоршалып, одан бөлек мына жерде керемет қазақтың қолөнер бұйымдары да бірге көрнекілік болып әкелінген. Енді ең алдымен бүгінгі біздің студиямыз, жалпы бүгінгі біздің бағдарламамыздың да тақырыбына турасынан тұздық болып отырсыздар. Гүлдана ханым, өзіңізден бастайық, иә? Жалпы Байғанин ауданындағы шығармашылық орталығында осындай бір үйірменің жетекшісісіз. Негізгі жұмысыңызбен, қызметіңізбен өзіңіз толығырақ таныстырып өтіңіз. Мен Байғанин аудандық шығармашылық орталығының дизайн үйірмесінің жетекшісімін. Жалпы дизайн үйірмесінде бізде түрлі бағытта жұмыс жасаймыз. Тек қана сурет емес, қолөнермен де балаларды мүсінмен де үйретіп, соларды тәрбиелеп келемін. Бұл жердегі енді әкелген жұмыстарымыз тек кішкене ғана бөлігі. Бізде ауданда екі кабинетіміз бар. Осындай балалардың және өзінің жасаған шығармашылық туындыларынан құралған үлкен музей ретінде жасақтап қойған кабинетіміз бар. Жалпы өзім түрлі халықаралық, республикалық байқауларға қатысып, жетістікке жетіп жүрген маманмын. Еуразиялық дизайнерлер одағының мүшесімін, этнодизайнерлер одағының мүшесімін. Жақында ғана жыл сыйлығы 2023 деп осы Ақтөбе қаласында ұйымдастырылған шығармашылық жас номинациясының иегері атанып отырмын. Керемет, енді осы бір қолөнердің бұйымдарына қарап, онымен бөлек осы картиналарға қарап таңғалып отырмын. Енді бұның барлығы оқушылардың жұмысы ма? Оқушылардың және өзімнің. Енді жастардың, оқушылардың қызығушылығы қалай қазіргі уақытта бейнелеу өнеріне, осы сурет өнеріне деген? Қызығушылықтары өте керемет. Қазіргі балалар өте талантты десем де болады. Олардың осы қазақ өнерін дамытуға деген ынталары өте зор. Қазіргі таңда балаларым сол халықаралық деңгейдегі байқауларда жетістікке жетіп жүрген талантты балаларым. Бұл жерде атап өтетін болсам, Башқұртстан елінде қатыстық, ол жақта гран-при алды балалар. Марапаттау сөйте Астана қаласында өтті, үлкен музейде, кең көлемде, тікелей эфирде өтті. Қазіргі таңда балалардың жұмыстары сол Башқұртстанда музейде сақтаулы. Одан кейін тағы бір айтатыны, жақында ғана Қырғызстан елінде Бішкек қаласында ITF музейінде осы байқау болып салттар дүниесі деген сол жақта балаларымыздың жұмыстары жіберіліп, сол жаққа барып марапат алып, қазіргі таңда сол ITF музейінде балаларымыздың осы керемет туындылары сақтаулы тұр. Керемет, мінекей қандай үлкен жетістік. Енді келесі назарымызды біздің төрт бірдей жігітімізге бұрайық, иә. Мінекей керемет осындай бір картиналардың да туындылары осы жігіттердің қолынан шыққан десек те болады. Енді қош келдіңдер жігіттер. Ременде бастайық. Осы бір бейнелеу өнеріне деген қызығушылықтардың неден пайда болды? Несімен ұнайды бұл өнер сіздерге? Мен кішкентай кезімнен. Бұл бізде Бегарыс, иә? Өзімен таныстырып өт. Мен Ақтөбе облысы Байғанин ауданында тұрамын. Тобол Жармағанбет мектебінде оқимын. Қайсында оқисың? Жеті. Жетінші сыныпта оқисың, иә? Енді бейнелеу сені несімен қызықтырды? Несімен ұнайды саған? Сурет салған? Сурет салған, суретте мүсінде жасайды, суретте салады, ағаштарға күйдіріп салады. Енді ол туралы толығырақ қазір айтатын болам. Жалпы өзіңе несімен ұнайды? Кішкентай кезінен сурет саласың ба? Иә. Нөл жасым. Тұқымда бар, әкешісі. Иә, енді бұл қаннан дарығандарын жоқта шығар. Одан бөлек, жалғастырайық. Бізде келесі Аршат, иә, Жолдыбай Аршат. Неше дейсің, қайсында оқисың? Менің жасым онда. Ақтөбе облысы Байғанин ауылында Тоғыз Жармағанбетов атындағы орта мектебінде оқимын. Төртінші сынып оқимын. Енді осы бір үйірмеге қатысып жүргенге қанша уақыт болды, Аршат? Алты жыл болды. Алты жыл болды, мәссаған. Өзіңе сурет салған ұнай ма? Сурет саласың, одан бөлек
Қандай бұйымдар жасайсың ба әлде? Мүсін? Ағашқа қойдың жауырына күйдіріп сурет салам. Керемет, енді айтып жатыр, ә? Қойдың жауырына күйдіріп сурет салу. Мінекей осындай бір керемет дүниені көріп тұрмын. Енді осы туралы толығырақ айтып кетсеңіз, бұл сүйекке күйдіріліп жасалған қолөнердің түрі, ә? Иә, айта кетейін, біздер тек қана жауырын ғана емес, жалпы малдың барлық сүйектерін пайдаланып, оларды безендіріп, және сол туралы балаларға жеткізіп отырамын. Әр сүйекті мысалы өзінің мағынасы бар ғой. Бұл жерде қойдың жауырына оған күйдіріп те сурет саламыз, майлы бояумен де сурет саламыз. Және мына жерде көрсеткендей кәріжілік. Бұл кәріжілікті де мысалы қандай мағынасы бар, қандай жағдайда салынады, кімге тартылады, мысалы соның барлығын балаларға айтып отырамыз. Бізде сонымен қатар мысалы құйымшақ, жаңа құдаға тартылатын жан басымыз, баланы мысалға мойны тез қатсын деп жаңа жас босанған, мысалы әйел адамға берілетін мойын омыртқаны да біздер барлығын безендіріп, сол туралы мысалы балаларға барлығын айтып отырамын. Асықтардың да мысалы түрлі несін енді көріп отырған шығарсыздар, шамалған несін. Енді байқап отырмыз, бұл сүйектерге көбіне бала мен ананың суреттері, иә, күйдіріліп салынған екен. Бұның да бір өзіндік бір себебі, мән мағынасы бар шығар. Иә, негізі осы қолыңыздағы 5-1 жауырынға салынған сурет бір тақырыпта салынған сурет, бір мағынаны білдіреді. Мінекей ана, бала бұл жерде, иә? Өмір жалғасы, яғни өзімнің өмірім туралы салынған, мысалы жаңағы кішкентай қызымның туылғаннан бастап, мысалы тағы бір дүниелер бар еді, сол жерде мысалы бейнеленген жасқа дейінгі, жастан кейінгі мысалы сол кезеңдердің әр несін кезеңде отырды. Мысалға, яғни бірінші суреті, одан кейінгі мысалға мына сурет қойылады, сосын уже солай кете береді, ары қарай жалғасып. Иә, мінекей кезең, иә? Бізде фотосуреттер болатын, бұл жерде сүйекке салынған өте қызық. Қызымның боласағы зор болсын деп, мысалы суретті мынадай алып аяқтадым. Әр ата-ана мысалы баласына жақсы тағдыр тілейді ғой, сонда жақсы ниетпен салған болатынмын. Алақаннан ұшқан аққуым, әкең бар ма арманы, там болса теңің сыңарың дейді. Мінекей дәл біздің қазіргі қолданыста жүрген суреттердің орнын басатын дүние бұл кәдімгідей бір тарихта қалады. Иә, қызық, өте бір өзімде қызығып отырмын. Бұл жерде енді күйдіріп, одан бөлек майлы бояумен де салуға болады деп айтып жатырмыз. Енді біз сұхбатымызды жалғастырайық, иә, жігіттермен таныстықты. Келесі кезекте бізде Баубек, иә, бұл лайф Баубек. Нешедесің, қай сыныпта тұрсың? Мен 11-демін. Қай сыныпта класс оқимын? Несімен ұнайды бұл саған, жалпы бейнелеу өнері? Бұл менің кішкентай кезімнен бері хоббиім. Хоббиім. Және де мен бос уақытымда сурет салған ұнатам. Енді болашақта осыны жалғастырғың келе ме? Болашақта әйгілі суретші болғың келе ме? Әрине, сәттілік тілейміз. Енді келесі кезекте бізде Серік Нұртілек, иә? Нұртілек, неше жастасың? Мен 10 жастамын. Ақтөбе облысы Байғанин ауданында тұрамын. Тобол Жармағанбетов мектебінде, орта мектебінде оқимын, 5-ші сынып. Енді осы бір дизайн үйірмесіне, жалпы бұл үйірмеге қатысып жүргенге қанша уақыт болды? Бір жылдан астам уақыт болды. Бір жылдан астам уақыт болды. Мінекей енді нағыз таланттардың сыналатын жерде байқау деп айтып жатырмыз ғой. Енді бұл жас жеткіншектеріміз біздің байқауға жиі қатысып тұра ма? Байқауға жиі қатысады. Осы 4 оқушыны мен жақында ғана осы Ақтөбе облысында ұйымдастырылған, офлайн түрде ұйымдастырылған республикалық байқауға алып келген болатын. Сол жерде балалар өзінің нағыз талант екенін дәлелдеп, екі оқушым гран-при, екі оқушым бірінші орын алып кетті осы жақтан. Келіп, 2 сағат ішінде сурет салып, өздерінің қандай талант екендерін дәлелдеп кетті. Сенде болады. Енді айта берсем, көп Өскеменге де барып келді балалар. Мына артта сол орналасқан суреттердің барлығы осы балалардың жасап жатқан жұмыстары. Керемет. Енді бұл нағыз енді кішкентай болса да осындай бір жетістікке жетіп жатқан әрине қуантады. Кейбіреу тек қана сурет салуды хобби деп түсінуі мүмкін, немесе тек бір іш пысқанда жасалатын дүние деп түсінуі мүмкін. Алайда бейнелеу өнері, сурет өнерінің негізгі маңыздылығы қандай? Негізгі маңыздылығы, негізі жалпы осы өнермен айналысқан адам
ең бірінші кезекте жүрегі жұмсақ болады, мейірімді болады, сабырлы болады. Біріншіден, мысалға, бізде шын айтқанда, мысалы, суретте болсын, қолынеді болсын, ең бірінші баладан төзімділікті қажет еді. Балалар төзімділікті үйренеді, сабырлықты үйренеді. Ол жерде енді бір жұмыстың өзін, мысалға, қаншама уақыт салады. Балаға жақсы жағынан тәрбие береді деп ойлаймын бұл қолынер. Енді көркем өнер деп айтып жатырмыз ғой. Оның ішінде тек қана сурет салуға кірмейтін, мүсіні бар, басқасы бар. Енді бұл баланың қандай қабілеттерін ашады? Енді осы қолөнермен болсын, суретпен болсын айналысқаны, баланың болашағына зор әсер етеді деп ойлаймын. Ол тұрмыста болсын, алдағы жұмыс мысалы кезеңінде болсын, барлығында осы үйренгендері, осы үйірмеден үйренгендерін барлығы өмір бойы асық болады деп ойлаймын. Түсінікті. Енді Гүлдана ханым, мінекей бүгін студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Жігіттерге де алғыс. Алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта сіздерде болашақта мықты суретші шығады деген ойдамыз. Осы бір бақытты жалғастырыңыздар, талмаңыздар, еңбек етіңіздер. Гүлдана ханым, енді сізге де алдағы уақытта сәттілік, шығармашылық шарықтау тілейміз. Жұмысыңызға тек береке тілейміз. Жақсы, рахмет.